Құрметті көрермендер, Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің 28 қыркүйек пен 2 қазан аралығында атқарған жұмысымен таныс болыңыздар. Осы аптада президенттік көмекшісі қауіпсіздік кеңесінің хатшысы Әсет Исекешев агенттіктің Нұр-Сұлтан қаласы бойынша департаментінің антикурорталығына барды. Кездесуге агенттік төрағасы Алик Шпекбаев, елорда әкімі Алтай Көлгінов, департамент басшылары мен қоғамдық бірлестіктердің жетекшілері қатысты. Кездесу қорытындысы бойынша Әсет Исекешев қоғам өкілдерінің бастамаларын қолдап, агенттіктің ашықтық пен айқындық қағидатына құрылған жұмысына оң бағасын берді. Агенттік төрағасы Алик Шпекбаев денсаулық сақтау саласындағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл мәселелері бойынша кеңеске қатысты. Кеңесте денсаулық сақтау министрі Алексей Цой мен екі мемлекеттік мекеменің жауапты қызметкерлері жемқорлыққа қарсы жүргізілген шаралар туралы баяндады. Өз кезегінде агенттік төрағасы мемлекет қазынасынан бөлінген әр тиынның мақсатты жұмсалуына және заңнаманың қатаң сақталуына мән беретінін айтып, жемқорлыққа қарсы реформалар пакетімен таныстырды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы ведомство басшысы Қазақстан азаматтық альянсының президенті Бану Нұрғазиевамен кездесіп, өзара ынтымақтастық, қоғамдық бақылауды іске асыру және жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру мәселелерін талқылады. Халық үніне құлақ асатын мемлекет қағидатына сәйкес агенттік төрағасы Батыс және Шығыс Қазақстан облыстарының тұрғындарын онлайн режимде қабылдап, олардың шағымдары бойынша аумақтық департамент басшыларына тиісті тапсырмалар берді. Төрағаның бірінші орынбасары Олжас Бектенов республикалық және аумақтық адалдық алаңның жетекшілерімен онлайн кеңес өткізіп, онда жергілікті салықтарды төлеу рәсімдерін жеңілдету және нұр жолы бақылау бекетінде электрондық кезек жүйесін енгізу мәселелерін талқылады. Қыркүйек айында агенттік төрағасы Алик Шпекбаевтың аумақтық департамент басшылары мен қызметкерлердің атына елорданың 200 тұрғынының атынан Қарағанды облысының тұрғыны Акуловадан, Қалдыбаевтар отбасынан, павлодардық Джет Логистик компаниясының атқарушы директоры Абдировадан, жамбылдық Алима Делюкс компаниясының директоры Көмекбаевадан, Тараз қаласының Мыңбұлақ ықшамауданының тұрғындарынан алғыс хаттар келді. Онда хат иелері 6 жылдан бері салынбай тұрған тұрғын үй құрылысын аяқтау, PBI жобасының аясында кәсіпкерлер құқығын қорғау, Қарағанды облысындағы өнер колледжіндегі заңсыздықтарды шешу, көлікті заңсыз ұстау және тұрғын үй күрделі жөндеуде көрсеткен кәсіби көмектер үшін алғыс білдірген. Қарағандыда облыс әкімі Жеңіс Қасымбектің төрағалығымен сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі өңірлік комиссияның отырысы өтті. Жамбыл облысында әкім Бердібек Сапарбаевтың төрағалығымен Жамбыл адалдық алаңы жобалық кеңсесінің 8 айда атқарған жұмыс қорытындысына арналған аппарат жиын өтті. Аталған жиындарда аумақтық департамент басшылары атқарылған жұмыстар туралы баяндап, облыс әкімдері мемлекеттік органдарға тиісті тапсырмалар берді. Агенттік алаңында Антикор Лайф жобасының аясында агенттіктің ардагерлер кеңесінің төрағасы Рустам Ибраимовтың, оның орынбасары Мұхаммед Ғалым Сүлейменовтың, республикалық арнай мониторинг тобының жетекшісі Айгүл Соловьеваның, адал көмек жобасының жетекшісі адвокат Айман Омарованың қатысуымен тікелей эфирде онлайн сұхбаттар өтті. Антикорнеу жобасының аясында мемлекеттік кірістер органдары мен нұр жолы кеден бекеті қызметі туралы Төлеген Байғұлов пен агенттіктің жедел тергеу қызметі туралы Данияр Бегайдаровтың қатысуымен онлайн брифинг өтті. Сондай-ақ Антикор Лайф жобасының тікелей эфиріне солтүстік Қазақстан облысының әкімі Құмар Ақсақалов қатысып, атқарылған жұмыстар туралы баяндады. Жалпы барлық аумақтық департаменттерде 138 сыртқы сарапшы спикер мен түрлі сала өкілдерінің қатысуымен 155 тікелей эфир өтті. Агенттіктің Павлодар Шығыс Қазақстан облыстарындағы департаменттері жол активтерінің ұлттық сапа орталығы мен сапалы жол адалдық алаңы жобалық кеңселерімен бірлесіп, қала аудан көшелері мен маңызды жол тораптарының сапасына мониторинг жүргізді. Маңғыстау облысында агенттік жүргізген мониторинг нәтижесінде салынған жаңа жол қайта жөнделетін болды. Осы аптада солтүстік Қазақстан облысының әкімі Құмар Ақсақаловтың қатысуымен Қызылжар ауданында сервистік әкімдік ашылды. Мұндай сервистік әкімдіктер аталған облыстың Жамбыл ауданында, Алматы облысының Сарқан, Атырау облысының Жылой, Қызылорда облысының Жалағаш аудандарында ашылды. Сервистік орталықтар мемлекеттік мекемелерінің ашықтығы мен қолжетімділігін қамтамасыз етіп, азаматтарға жылдам әрі сапалы қызмет көрсететін болады. Осы аптада қарамағындағы қызметкері жемқорлық қылмыстарын жасаған үшін басшыларының отставкаға кетуі мен тәртіптік жауапкершілігі туралы заңнамалық нормаға сәйкес Қостанай облысы Рудный қаласының әкімі Бақытжан Ғаязов қызметінен босатылды. Жалпы биылғы жылдың 9 айында аудандық және облыстық деңгейдегі 9 әкім отставкаға кету туралы өтініш беріп, 6-ау жұмыстан шығарылды. Өткен 2 аптада сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет 170-тен астам сотқа дейінгі тергеу тіркеді. 3 лауазымды тұлға ұсталып, 2 тұлғаға қатысты күзетпен ұстау, 3 адамға қатысты үй қамақ бұлтартпау шарасы қолданылды. 73 миллионға жуық залал өтелді. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет Астана ЛРТ құрылысын іске асыру кезінде 5 миллиард 8 миллион теңгені жымқыру фактісі бойынша қылмыстық істі аяқтап сотқа жолдады. Сондай-ақ спортты дамытуға бөлінген аса ірі көлемдегі қаражат ұрлаған туризм индустриясы және спортты қолдау қорының бас директоры мен оның серіктесіне қатысты қылмыстық іс аяқталып сотқа жолданды. Нұр-Сұлтан қаласында бұрынғы денсаулық сақтау вице-министріне бірнеше мәрте паралық күдігі бойынша электрондық бақылау білезігі тағылып, үй қамағына алынды. Алматы облысында ауыр сыбайлас жемқорлық қылмысы күдігі бойынша облыстық ішкі мемлекеттік аудит департаменті басшысының орынбасары мен бас маманына, сондай-ақ Текелі қаласы әкімдігінің халықты жұмыспен қамту орталығының директорына қатысты сотқа дейінгі тергеу басталды. Павлодар облысының ұлттық сараптама орталығының облыстық филиалының басшыларына, Екібастұз қаласындағы Қазпоштаның пошта байланысы бөлімшесінің басшысына қатысты сыбайлас жемқорлық қылмыс жасау күдігі бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Қызылорда облысында 2 коммерциялық компанияның өкіліне 30 миллион теңге сомасында пара беруге итермелеген азаматқа қатысты тергеу жүргізілуде. Батыс Қазақстанда экономикалық тергеулер департаментінің 2 қызметкеріне қатысты тергеу
басталды. Басқа органның өндірісіндегі қылмыстық істі тоқтатуға ықпал ету сылтаумен 5 миллион теңге сомасындағы ақшалай қаражат иемденген күдіктілер Орал қаласының уақытша қамау изоляторына қамалды. Құрметті көрермендер, сіздер агенттіктің және оның аумақтық департаменттерінің 28 қыркүйек пен 2 қазан аралығында атқарған жұмысымен таныс болдыңыздар. Арнайы жаңалықтар топтамасы экранда көрсетілген агенттіктің ресми сайтында және әлеуметтік желілерінде жарияланатын болады. Назарларыңызға рахмет, жағымды жаңалықтармен жүздесейік.